Сондай-ақ жобасы Махаббат саябағына. Қош келдіңіздер. Я, Махаббат деген не деген сұрақтың әлі де жауабын тікелей эфирде іздеу үстіндеміз. Бірақ қымбатты көрермен, жақынырақ жайғасыңыз. Қазір сіз таңғалатын бір хабар көрсетеміз. Бұл ақпаратты естіген кезде мен өзім жеке басым сен алмадым. Және бұл ақпарат негізінде ортаға шыққаннан кейін бір қатысушы жобадан енді отыра алмайды, кетеді. Өйткені бұл ақпаратпен ары қарай бұл жобада қалу мүмкін емес. Аңдатпадан көріңіз. Шок, шок, шок! Не жаңалы! Кімге қатысты? Сондағы қайсы? Шешімі не болмақ? Сәлде кейін бір болай. Я, құрметті көрермен, енді қатысушылардан көңіл күйлерін қалай деп сұраудың орны да жоқ шығар. Өйткені, шын айтам енді осындай реалити жобаның, шынайы жобаның енді редакция алқасында жұмыс істеу кәдімгідей адамды кей кезде кәдімгідей таңғалдырады екен. Мен мысалы өз жеке басым бұл ақпарат қолға түсіп, кәдімгідей шын ба жоқ па тексеріп көз жеткеннен кейін, шындығында да осындай болады екен ғой деп кәдімгідей таңғалғам. Көп қатысушылар қазір ойлауы мүмкін, бізде өз еркімен жобадан кететін қатысушылар саны баршама болған кезінде. Бірақ бұл жолы қатысушы өз еркімен кетпейді жобадан. Бұл жолы жобадан шығаруға тура келеді. Және шын айтайын, мен күтпедім. Мен күтпедім. Сен күттің бе? Таңғалдым. Мен де таңғалдым. Шок болды. Бірақ дегенменен енді бүгінгі эфирді бірдеме ғып бастауымыз керек. Қалдарың қалай? Сонда да қатысушылар көтеріңкі көңіл күймен отырыңыздар. Өйткені енді біреуіңіз үшін бүгінгі эфир соңғы эфир болады. Сол соңғы эфирді кәдімгідей есте қаларлықтай. Нұралидің түрі қашып кетіпті тіпті. Нұрали не болды? Жасыратын бірдемең шығып қалды ма не ортаға, Нұрали? Уайымдап жатсың ба? Жоқ, ойланып отырдым да, кеше таңғы 5 кешін қыдырғанбыз ғой, соны не болды екен, не білдірдім екен деген сияқты. Не білдің? Бәрі жақсы болады екен, сол есіме түсіре алмай. Мүмкін сен өзің алдын ала айтып берсең, кішкене жұмысырақ қабылдайтын шығармыз. Қайдан білесің? Жоқ. Көреген не болатын? Осы жол сіздер енді өздерің шығарып жүремін деп отырсыздар. Айтар ештеңең жоқ, иә? Менде әзірге айтар еш нәрсем жоқ. Байқа, ақталуға уақыт болмайды сосын. Ештеңе жоқ. Екінші түрі қашқан қатысушы құндыз. Мен үйде болдым, кеше ештеңе білдірмедім бірақ. Мен кеше жайлы айтып тұрған жоқ. Жалпы ма? Жоқ, мен өзіме сендім, ештеңе білдірген жоқпын вроде. Вроде. Шынымен ештеңе білдірген жоқ, егер білдірген болсам. Бірден 100-ге дейін қанша пайызға сенімдісің өзіңе? Бұл нақты мен емеспін деген. А, нақты мен емеспін дегенге ма? Мен 100% шығар. 100%? Былай айтайықшы, егер қатысушы өзі мойындаса, онда бәлкім эфирде қалу ықтималдығы болар. Мен шын айтам, сендер білмейсіңдер, кімге, кім жайлы келгенін, ол кісі мүлдем күтіп тұрған жоқ бүгін, мүлдем күтіп тұрған жоқ. Сондықтан білмейм, бәлкім кімнен сұрайық, кімнен сұрайық басқа? Кенжеде айтар бірдемесі бар мекен. Қайырлы күн, қазақ елі. Менде айтар ештемем жоқ. Не де болса енді эфирдің соңы. Сенімдісің, е? Сенімдімін, Құдайға шүкір. Ештеңең жоқ. Ештемем жоқ. Енді көреміз, не де болса енді, кім кетсе де қимай-қимай шығарып саламыз. Бұл жерге келген себебіміз біреуді ұзақ уақыт мына жер дос болып не қылуымыз. Ай, білмеймін қаншалықты қимай шығарып салатынымызды. Өйткені бұл ақпаратты естіген кезде керісінше бара ғой деп асықтырамыз, тезірек студияны босатшы деп. Жалпы өткен жолы естідіңдер ғой, иә, стористардан, инстаграмнан, бүкіл әлеуметтік желіден бота Түркістанға барып келді. Иә, Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде кәдімгідей қысқа шалбармен жүрдім бе, несі? Иә, ол жаққа баратын ондай ешқандай жоспар болған жоқ, аяқ астынан кетіп қалдық. Бірақ оның ішіне кірген кезде, жаңа кесененің ішіне кіргенде ұзын киім берді, бәрі жабық болды. Бірақ бүкіл Түркістанның хейтін жинап келдім. Бастысы басында орамал болды дейсің ғой? Иә, ол орамалды негізі өйтіп арнайы тап шықпаған. Ол орамалды мен тойдан алған болатынмын. Сонымен таң атпастан жаңбыр жауғанда сол орамалмен жүрген болатынмын.
Енді байқауымша тойда ылғи жаңағы әлеуметтік желіде белсенді блогер қыздар мен жігіттер тойдан кейін бір жиналыс отырыс болыпты. Не білдірдің, шыныңды айтшы? Иә, тойдан кейін автопати дейді ғой жаңағы жастар. Автопати. Өңке жастар жиналады. Сол жерге бардық, өте керемет адамдармен таныстым. Яғни сол жақтан ылғи блогерлердің арасында жүргеннен кейін, әсіресе бір болайық жобасының ботасы ғой бұл деп кәдімгі біреу суретке түсіріп тұрған, бәлкім бір шеттен тыс, әдептен тыс бірдеме болып қалды ма? Жоқ, шынымды айтсам, осы Алматыға қарағанда Түркістанда мені көп адамдар танитынын мен біліп қайттым. Көп суретке түсейік деген сияқты өзім күтпедім, бірақ... Енді өзіге сенімдісің, іштеңе болған жоқ, е? Жасыратын, ел алдына шығып кетсе, масқара, ойбай деп, бірден жобадан шығаруға негіз болатын, іштеңе болған жоқ, дұрыс қой? Жоқ, жақсы демалып қайттым, жақсы сөйлеп қайттық. Сенімдісің? Иә. Жарайды, жарайды, бұл сөздерді... Аружан, бүгін неге көңіл күйің жоқ? Иә. Микрофон алсаш? Бар ма? Сонымен, бүгін кәдімгідей, білмеймін, үйіндегі тышқаның өліп қалды ма, асырап жүрген? Не болып қалды саған? Сәл, енді ұйқым қанбай қалды. А? Ұйқым қанбай қалды. Ұйқым қанбай қалды? Бірақ күшті болып тұр настроением. Сен де қыдырдың ба нұрәлілерді? Не себепті ұйқы қанбады? Үміткермен кездесіп келген соң үйде болдым. Жаңағы әңгіме сен жайлы емес пе? Жоқ. Сенімдісің? Ал сен жайлы болсашы? Мен жайлы не болады, ештеңе болмаса. Көреміз, көреміз. Ендеше, қатысушылар аң-таң кім жайлы не ақпарат келді екен деп. Мен енді ескерттім. Осы жолы бәрі ортаға шығады дедім, сондықтан енді өздеріңнен көріндер. Әуелі Сафин Даниярды ортаға шақырайық. Келе ғой. Ал, айта ғой. Микрофон берсек ке. Айтуға дайынсың ғой. Я қалым жақсы. Одан басқа? Одан басқа бәрі шүкір, күш керемет. Сен сенімді шықты да ортаға, сенің танысып жүрген үміткерің бар ма не? Жоқ. Онда неге солай сенімді шығып мына жаққа отырып отырсың? Білмеймін, жоқ, сол өзім таңғалып қалдым. Демек сұрайтын бір мәселе бар дегенсің? Иә, иә. Демек сұрайтын бір мәселе бар? Иә, мүмкін. Қалай ойлайсың, не сұраймын сен? Білмеймін, сол тосып тұрмын. Айтар ештеңең жоқ, иә? Айтар мен бүкіл Қазақстан көріп отыр, қара, байқа. Аха. Айтар ештеңең жоқ. Ештеңе жоқ. Сенімдісің? Сендім. Сенімдімін дейді. Бір мүмкіндігің бар, Данияр? Иә. Білмеймін енді қазір. Ойлан, дұрыстап ойла. Не бар екен? Енді айтыңыз, Шахкер мырза, өзіңіз. Білмеймін не айтқалы тұрсыңыз. Жоқ, мен айтсам, содан кейін артқа қадам жасауға мүмкіндік болмайды. Әуелі өзің бастасан, онда өзім айттым ғой деген бір дүние шығады. Иә, көрейік енді. Не болса да көрейік дейсің. Иә, көрейік. Дайын. Мен неге Сафин Даниярды ортаға шығардым? Қалай ойлайсың, Бота? Үміткер келген сияқты. Бүгін негіз интригамен басталды ғой, сөйтіп. Үміткер келетін болса, онда ол адамды ортаға шығарып не қажет бар? Білмейме, үміткер келген сияқты енді. Келісінше ол интриганы өлтіру ғой. Сен қалай ойлайсың, Кенже? Деп, мені подставить етіп жүрмей. Білмейме, енді Шақ мырза не де болса, көреміз ғой. Қандай жағдай болмасын, егер бірдеме болатын, не болса да енді араласып жүрік қой, бір нанды бөлісіп жеп. До конца буду поддерживать. Ақжарқын, сен не ойлайсың? Іштеңе жоқ, іштеңе жоқ. Данадан сұрайықшы, Дана. Мен ойымша пранк сияқты, жай ғана Даниярды басында шығарып қорқытып, пранк. Қайттан отыратын сияқты, Данияр. Білмеймін, жаңағы ақпаратқа байланысты бір немесе екі қатысушы жобадан кетуі мүмкін. Данияр жайлы ештеңе білмейсің бе, Дана? Иә. Жоқ, онда ештеңе білмеймін. Ештеңе? Жоқ. Сенімдісің, иә? Сенімдімін. Жарайды енді, айтайын онда, иә, Камила? Сафин Даниярды ортаға шақыру себебім? Әлі де айтпайсың, иә? Жоқ, жоқ, айта беріңіз, Шахкеріміз, бәріне дайын. Сенімдісің, бәріне дайын. Бұйырған кетпес, қуған жетпес дейді ғой. Жарайды, тәуекелге барды ғой, жігіт. Сафин Даниярды ортаға шығарған себебім? Ең басты сұраққа жауап беру. Неге Данияр? Өйткені Данияр
сендім де жігіт кәді. Өткені Данияр. Үміткер кімге келетінің нақты білетін қатысушы. Үнемі айтып отырады. Үнемі дұрыс түсет айтқаны. Сондықтан осы жолы Данияр саған шыбылдықты жабу құрметін берейін деп шығардың ортаға. Айта қой. Өй, микрофонға айта саласың тек қанда. Е, жаппайсың. Шымылдық жабылсың дейсің. Е, менің ойымша кішкентай ұржан. Шымылдық жабылсын дейсің. Шымылдық жабылсын. Жабылып атыр. Ал енді жаңағы айтқан сөздерімді 100% дәлелдеу үшін үміткер кімге келгенін айт. Данияр әбден састы, мақал есіне түсті. Жоқ, шымылды шапқан өз қатты кетті көрдім және. Осы сөз ауыр болды деп. Ботаға келді деп ойлайым. Үміткер ботаға келді деп ойлайық. Қошеметпен Даниярды отырғыз айық орнына. Сонымен үміткер ботаға келді деді Данияр. Демек енді 100-70% ықтималдықпен ботаға келуі мүмкін, е? Басқа ой жоқ па ешкімде? Нұрәлі, сенен ғана сұрайын. Менің ойымша Динараға келді деп ойлаймын. Динараға келді. Жарайды. Ильястың пікірі бар екен, бірақ біз жауапты экраннан көрейік. Бірден отыра салды орнына. Жоқ, айтамда. Ойбай, Данияр сезгіш. Ойбай, Данияр үнемі сезіп тұрады кімге. Өзіңді шығардым ортаға. Сіз сол жерде сезімді өшіріп тұрдыңыз ғой, мен сезімді. Басқа сезімдер ояна бастады ғой. Данияр мақалдап сөйлеп кетті. Мақалдап сөйлеп кетті ғой, кәдімгідей ортада тұрып. Бұйырған кетпейді, қуған жетпейді деп кәдімгі. Жоқ, ондай өмірдегі ондай неме цитатам ғой өзім. А, солай ма? Кәдімгі бүкіл қазақшасы оянған сияқты ғой қазіргі 5 минутта. Малика, не дейсің? Мен бағанда Данияр ортаға шыққан кезде Құндыз қатты қобалжып кетті да, кәдімгідей жоқ, мен ештеңе істейін бүйтіп ше, ойлап едім алдында Құндыз Данияр сезімім бар болған деп, сол қайтадан асылып екеуі бірдеңе бүлдіріп қойып, соны айтайын деп атырма деп, мен кәдімге соны интригаға кетіп қалдым. Ай, білмеймін. Малика, не деп кетті? Қазір енді Құндыз неге қобалжығанын көреміз, сұраймыз. Бірақ әуелі ортаға Даниярдың үміткерін шақырайық. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Есіміңіз? Диана. Диана. Қаншадасыз? 20-дамын. Қай жақтан келдіңіз? Талдықорғанда тұрам, бақанастықым. Ооо. Неге Даниярды таңдадыңыз? Ұнады, танысып көрейін дедім. Танысып көрейік деп, енді бір жері ұнаған шығар. Әдемі. Әдемі. Бой ұзын. Камила, сонымен есімі кімде де естілмей жатыр? Диана. Диана, жасы? 20-да. 20-да. Талдықорғаннан екен, е? Иә, иә. Бірақ Алматыда тұрады ғой деймін. Жоқ, Талдықорғанда тұрамын. Арнайы келдіңіз бе Данияр үшін? Иә. Ооо! Бүгін дүйсенбі, яғни понедельник, орысша айтқанда. Сұхбат беретін қатысушы бүгін Құндыз. Манадан бері біздер айтып жатырмыз ғой, бір қатысушы бүгін жобамен қош айтысады. Өз еркімен емес деген сияқты. Сол себепті қазір Құндыздан сұрап көрейік, қалың қалай Құндыз? Амансың ба? Жақсы. Неге қобалжып отырсың? Қобалжып кеттік. Енді білмей тұрмыз ғой, бәріміз уайымдап кеттік негізінде. Ештеңе бүлдірмесең де, бүлдіргендей болып отырмыз да, шынымен де капотта өз-өзіме сенбей қалдым. Неге? Шынымен де білмеймін. Жан 100% деп тоже қобалжып айтып қойған шығармын негізінде. Енді бірақ та бүйтіп сыртта ешкіммен сөйлесіп ондай болмаған еді негізінде. Көреміз енді қазір. Кетсек те значит, кететіндей бір не болып тұр ғой, себеп болып тұр ғой, кететін болсақ. Ал Сафинге қатысын айтайын, шынымен де мен қобалжып кеттім, Сафин эфирден шығып кете ма, бірдеңе бұдырып қоймады. Неге өйткен енді жігіттердің ішінен Сафин кенжемен өте жақсы араласам, родныйларым ғой, родныйларым. Поэтому кішкене уайымдап кеттім шынымен де. Кетіп қалса ойбай, не болады екен деген секілді ғой, бұл өтірік емес енді. Сенің ойыңша кім не бұдырып қойды дейсіз ба? Ой, білмеймін енді. Шынымды айтсам, қазір ешкіммен араласпай кеттім қатысушылармен. Неге? Білмеймін бір.
сондай бір суық болып кеттім бәріне. Еще өзімді кішкене бір түрлі ожырмандай комментарийлардан. В общем, депрессияда жүрмін мен. В общем, былай айтқан кезде мен өзім бір түрлі болып жүрмін. Сол себепті қатысушылармен де қазір кішкене арақатынасты тоқтатып қойдым. Аса қатты ешкіммен араласқым келмей жүр. Кішкене ренжісім де бар ол кісілерге. Поэтому білмеймін, кім кететін, кім не білдіргенін де білмеймін. Бірақ та енді өзіме белгілі бір процентке сенімді болып тұрмын. Құдай артық дүние сыртта осы ештеңе жасамаған едім мен де білмеймін. Мүмкін істеп қойдым, білмеймін. Мүмкін істеп қойдым дейді құрметті көрермен. Бүгінге жалпы екі ғана жаңалық бар. Енді жақсы жаманын білмеймін. Біріншісін айта кетейін. Бірінші жаңалық. Мен сақалымды алдым. Кстати, сақал әдемі, я осылай қалай күшті жарасады сізге, осылай жүріңізші. Рахмет. Айтатын жас сізге, я ал деп. Бірінші жаңалық, мен сақалымды алдым, құрметті көрермен. Сізге сұрақ, қалай ұлт тұр? Жарай, тақырыптан ауытқымақ. Екінші жаңалық, бүгін бір қатысушы жобамен қош айтсақ. Қай қатысушы деп ойлайсыздар, дәл қазір YouTube-қа жазыңыздар. Егер Құндыздың кеткенін қаласаңыздар, онда YouTube-қа жазыңыздар, мен оқитын боламын міндетті түрде. Бәрі жазады ғой, қазір аяқта бір 20 мың адам болса, 20 мың да жазады. Жаңа анонс кеткен кезде, оған дейін күліп отырдыңдар, анонс болғаннан кейін түрлерің былай енді өзгеріп кетті. Соған қарағанда негізі бір бүлдірген бірдеңелерің болып тұр ғой. Білмеймін мен. Әр нәрсе мүмкін бүлдірген болып есептелетін шығар, бірақ та енді сыртта бір жігітпен сүйсукатса етіп дейді ғой. Қалай? Сүйсукатса. Сөйлесіп деген сөз ғой, енді орысша айтқан кезде. А, сөйлесіп деген ба? Сөйлесіп бүйтіп фильтровать етіп, бүйтіп екі ойын ортасында ойналған жоқ едім, мен де айттыммын ғой сол. Білмеймін, бәріміз ойындап кеттік. Шынымен де мен ба, мен ба деп қорқып қалдық, шынымен де білмеймін мен негізі. Көреміз. Кімнің кеткені дұрыс болады сенің ойыңша? Қай қатысушымен қоштасқанымыз дұрыс? Эфир барысына ма, жалпы негізінде кім маған ұнамайды бірден айтайын ба? Жоқ, мәселе давай былай болмасын, Құндыз. Личный антипатия дейін ма, қалай? Ондайдан емес. Жай ғана мына қатысушы бұл бағдарламада отыруға лайық емес дейтін қатысушы сенің ойыңша кім? Бота деп ойлайсың ба? Бота кеткен дұрыс па? Ботаны ма? Жоқ, неге бота деп айтма? Ана жақта отырып күліп отыр бізге қарап. Жоқ, бота деп ойламаймын. Мамай қалды маған конкретно күліп отыр. Алтаяға кету керек. Алтаяға? Иә. Неге? Білмеймін. Халықтың алдында да, қатысушылардың арасында да кішкене абыройы деп айтсам ба екен, сүйкімі деп айтсам екен кетіп қалды шынымен де. Мүмкін менікі де кетіп қалған шығар, өтірік емес, қыздардан. Ал ұлдардан, былай жалпы қатысушылардың ішінен Алтайға деп айтатын едім. Құндыз кетсін, Аружан кетсін, Ильяс кетсін, Алтай кетсін, Мариям кетсін. Иә, мен де айтатын едім, қыздардан Аружан. Өйткені шынымен де әзірге тұрмыс құруға дайын емес секілді, толығымен дайын емес деп айтсам болады. Және де кішкене сыртта өзінің жаңа болашағын жасап алса бір екі жылдай, сосын барып кішкене ақыл тоқтатқаннан кейін күйеуге тиген дұрыс шығар деп ойлаймын. Да, әлі ерте. Әлі ерте, әлі жас. Сенің ойыңша, Құндыздың ойынша қатысушы неше жастан бастап осында қатысушы болып отыруға лайық? 25 плюс. 25 плюс. Демек 25-ке дейінгі қатысушылар әлі ерте. Ерте. Шынымен де әлі ерте, және 25-ке дейінгі қыз балалары особенно сырттан да табуға болады. 25-тен кейін жігіттер шынымен де ойланады, оны білет мен қатарымдағы қыздардың барлығы. Жігіттер шынымен де ойланады, және жас қыздарды алуға тырысады жігіттер. Сол себепті де біздің жасымыздағы қыздарды кішкене ойланып алады, және де 35-тен асқандар кішкене көз қырын салмаса әйтпесе ол да болмайды. Сол себепті де 25-тен асқанда отыруға тиіс деп айта аламын. Бірақ енді осы 5 маусым бойы 25-ке толмай күйеуге тиіп кеткен қатысушылар болды ғой, қыздар. Иә, сол айтып тұрмын, олар тиіп кетеді де 25-тен кейінгілер қалып қояды. Қалып қалады. Бәріміз де 25-тен кейін де күйеуге шығып кеткендер бар. Иә. Негізінде бар. Біреу емес, бірнешеу. Былай шыққан кезде бар ғой, маңдайға жазғаны ғой. Шынымен де былай қарап тұрсаңыз. Иә. Қай жаста күйеуге тию маңдайыңа жазса, сол жаста тиетін шығарсың негізінде. Кім отырса адам мына жақта. Бірақ та жалпы айтып отырғаным ғой, жастың жастығы көрініп тұрады мына жақта. Байқасаңыз, Аружан секілді қыздардан. Ал біз кішкене ақыл тоқтатқандықтан біздің сөйлегеніміздің өзі бір үлкен әжелерге теңейді бізді. Мен кемпір сияқтысың Құндыз деп. Значит, мен уже есеп қойдым деген сөзді енді ол мен үшін ұят бір жағынан, ерте есеп қойғаным. Бір жағынан мен онымен мақтанамын десем болады. Менің тәжірибем бар деген сөз ол. Түсінікті. Айдынның қалы қалай? Айдын жақсы, бұйыртса бүгін айтты ғой енді. Эфирден кейін іштеңе план құрма, өзім алып кетемін деп. Сол бүгін кездесу болады, бұйыртса. Сен Аружанды көре алмайсың, не үшін екен кейін айтамын, жарай ма? Сөйтіп жазып жатыр пікір.
көрермен Сафин Даниярға Диана есімді үміткер келді Талдықорғаннан арнайы ат терлетіп. Бірақ эфир басында айтқандай біздің редакцияға ерекше бір жаңалық келді, және бұл жаңалықтың әсерінен, кесірінен бүгін бір қатысушы ортадан кету керек. Ол қатысушы мүлдем күтіп тұрған жоқ бүгін, өз еркімен емес. Және бұл жағдайға байланысты менің тағы да бір айтарым бар. Арайлы микрофон алшы, өтініш. Қалың қалай? Жақсы. Жақсы ма? Жаңағы ақпаратқа байланысты. Сенің есіміңді атап отырмын. Неге? Мені қорқыту үшін. Қорқыту? Тек қана қорқыту ма? Білмедің. Яғни бүкіл өміріңді саралап, ортаға өткен өмірден де, сыртта жүрген дүниелерден де, көрермен тарапынан ақпарат келетінін біліп келдің, дұрыс қой, е? Және сенің атыңды атап отырмын. Неге? Неге? Білмейсің. Жарайды, айтайын. Арайлым. Аталмыш ақпарат бойынша сенің қатысың жоқ. Соны айту үшін жаңағы микрофон берген едім. Рахаттанып отыра берсең болады. Сонымен біз таныстықты жалғастырайық. Диана, осындасыз ба? Диана? Иә. Жалпы отбасы жайлы айта кетсеңіз, ата-анаңыз туралы, қарындасыңыз, ініңіз бар ма? Сіңіліңіз. Екі әпкем бар, бір сіңілім бар. Мама, папа, потом. Керемет. Бойыңыз қанша? 1.76. О, керемет. Жалпы ең сүйікті тағамыңыз қандай? Манты. Манты. Тағы да хоббиіңіз немен айналсасыз бос кезде? Қызығушылығыңыз. Торт пісірген ұнайды, ман торт пісірем. Күшті, жалпы енді өзіңіз айта кетсеңіз, қазір жалпы жақын уақытта бір мақсаттарыңыз бар ма, кішігірім? Бар, бірақ оны айтпай қояйын қазір. Жарайды, жеке айтасыз. Тағы сұрақтарыңыз маған бар ма, сұрақтарыңыз? Қашаннан бер бақылау жүрсіз мені? Бір айдай болды премьер. Тағы да сұрақтарыңыз маған болса, сұрай беріңіз. Сенің сұрақтарың таусылып қалды, айтайын ба, неге? Неге? Өйткені сен Диана Данияр қызын көріп тұрған жоқсын. Сол үшін шымбылықты ашаймыз ба? Ашамыз ба? Ашайық. Ашылсын! Бір-бірлеріңізді көрдіңіздер, алғашқа әсерді кім бірінші айтқысы келіп тұр? Мен айтсалайын, дайрыққа жазған жоқсы ба маған сөйтшайына? Жазған жоқсы. Сізді сол бір дайрықты көрген секілім. Это не ана, да? Сіз жазған жоқсыз? Жазған. Онда саған кім жазып жүр дайрыққа? Жоқ, осы қызға, жоқ, запрос келейін бә деген оқыған жоқпын, жауап берген жоқпын, жалпы ол... Сенімдісің бе жауап бермегеніңе? Сендім. Қалайсыз? Жақсы. Қобалжымай. Қасылыра сұрақ береміз ба? Бірден әлі сұрақ туындаған жоқ па? Жоқ, кішкене айтып. Қобал жұп отыр. Диана, Даниярдың негізі ерекше бір талаптарының бірі қыз баласының спортпен шұғылдануы. Сіз спортпен шұғылданасыз ба? Жоқ. Мүлдем. Мен волейбол ойнайтын, бірақ ондай бай. Я, бойыңыз кәдімгідей волейбол үшін жаралғандай ғой. Неге ойнамайсыз қазір? Қазір ойнамайын. Жаттықтырушы жоқ па? Иә. А? Иә, мен просто қазір жұмысқа тұрайын деп жатырмын, уақытым болмай жатыр. Қай жаққа? Талдықорғанға. А, Талдықорғанда?
Енді мынандай бір сұрақ қояйын, менің ойымша өте маңызды, иә. Данияр екеуіңіздің таныстықтарыңыз әдемі жалғасып, кәдімгідей таныстықтан көбірек, үлкенірек бірдемеге ұласып жатса, онда қалай болады? Сіз Талдықорғанға қайтуға мәжбүр мүсіңіз? Қалуға да болады. Қалуға да болады, жағдай бар онда, иә. Ал жұмыс қайда қалады? Жұмыс осынан да істеуге болады ғой. Қызық екен, қызық екен. Яғни Даниярмен бәрі жақсы болса, қыз қалам деп те тұр. Маған өте қатты ұнап тұр. Динараның бір ақша жайлы сұрағы бар сияқты, иә. Енді мен білуімше, Даниярға қыздың өткені маңызды. Сондықтан сізден сұрайын деп отырмын. Бұрын ара қатынасыңыз болды ма, қашан болды? Не үшін тоқтады? Болған жоқ ара қатынас. Мүлдем. Сөйлескендер болған, бірақ серьезно ондай болған жоқ. Жаңағы қыз жігіт болып, сен менің қызымсың енді деген сияқты сөздер болған жоқ? Жоқ. Ешқашан? Негізі өзіңізге жігіт таңдаған кезде қандай қасиеттерін именно сізге керек? Мысалы болады ғой, нақты осы қасиеті міндетті түрде табылсын деп. Мысалы мен үшін ол, білмеймін, бір... Батылдық болу мүмкін, немесе... Иә, адамгершілік деген сияқты, иә. Иә, адамгершілігі серьезный болса. Салмақты болу. Салмақты. Жалпы мен серьезный емеспін десең. Жоқ, жеке өмірде ондай қалжың әзірге жақын адамын. Бұл әңгіме ерекше Нұралиге ұнап отқан сияқты, иә. Ерні кеседен басқа ешқайда тимеген деген. Өте керемет, иә, мен таңғалып отырмын. Осы Даниярға всегда қаланың, Қазақстан қалаларынан келеді ғой, Алматыдан емес негізі. Қош келіп отырсыз. Таныстық барысында әрбір қадамда 50-50 жасауға дайынсыз ба? Мысалы, межеленген жерге келіп, сізді алып кетпесе де, одан кейін таныстық барысында сізде жігітке қарай қадам жасап дайынсыз ба ондай затқа? Өзіңіз бірінші жазып деген сияқты. Иә. Түсінікті. Аружанның сұрағы бар екен. Саламатсыз ба, Диана, қош келдіңіз. Сізге сұрағым, қызғаншақсыз ба жалпы? Мысалға, Данияр қыздармен бір TikTok түсірсе, немесе суретке түссе, жалпы қызғанасыз ба сондайға? Түсе берсін. Да? Оны қызғанбай. Қызғаншақ емес, иә, жалпы? Жоқ. Күшті. Енді Данияр өткен жолы талқыланған бір мәселе бар еді ғой, иә? Қызды жаңағы үйінен қарсы алып алу, содан кейін шығарып салу деген сияқты, иә? Талқыланды ғой өткен жолы. Иә, дәл өзі. Жұма күн талқыланған. Иә, осы енді Диана келіп отыр. Енді қазір сырласу кафесінен ары қарай бір кездесуге ұласса таныстық. Үйінен алып кетіп, қайтадан шығарып салу талап па? Шығарып салу талап, енді алып кету талап емес. Қазіргі таңда таныстық барысында жоқ. Сіз үшін, Диана. Басынан бастап айта салайын сразу. Бұған қалай қарайсыз, бұған дайынсыз ба? Жалпы бұған ренжімейсіз бе? Жарайды. Демек, ойланып тұрып жарайды деді. Яғни осы жолы ғана жарайды деген сияқты болған сияқтысыз, иә? Бірақ жалпы егер сіз емес қыз бен жігіт кездесіп жүрсе, қызды үйінен жаңағы қарсы алып алып шығарып салуы менің ойымша жақсырақ болатын еді, иә? Деп ойлайды Диана. Бұл өте маңызды бір ақпарат деп ойлаймын. Сырласу кафесінде жалғаса ма таныстық? Иә, шақкерім күшті айттыңыз жаңа. Қыз бен жігіт кездесіп жүрген кезде. Вот осы маңызды. Иә, кездесу деген ол, мысалы, мен сені бүгін кездестірдім, сол да кездесу болып есептеледі. Қыз бен жігіт болып жүру деген жоқпын. Кездесіп дедім енді. Яғни, Диана, бүгін кешке мына жаққа барайық десең, ол да кездесу болып саналады. Сондықтан енді жалпы кездесу деген не екен сырласу кафесінде түсіндіріп беріңізші дұрыстап. Ал, шығарып салайық.